Жұқпалы аурулар ауруханасында коронавируске шалдыққан науқастарды емдеуге арналған төсек орны жеткіліксіз деген қауесет тарауда. Жауапты сала басшысы бұл пікірді жоққа шығарды. Айтуынша, бүгінде науқастарды төсек жабдықтарымен, дәрі-дәрмекпен, тамақпен қамтуда ешқандай мәселе жоқ. Басты мәселе кейбір адамдардың коронавирустың барына сенбей салғырттық танытуында. Сөз кезегі әріптесім Шолпан Исабековада. Шолпан, сіз байланыстасыз. Соңғы тәулікте аймақта коронавирус инфекциясына шалдыққан 15 науқас тіркелді. Оның симптомдысы 8. Алаңдатарлығы жан сақтау бөлімдегі ауыр халдегі науқастар қатары азаймай тұр. Бірнешеуі жазылып шыққанымен орнына қайтадан жаңалары түсуде. Тағы бір айта кетерлігі, бұрын реанимациядағы сырқаттар егде жастағы адамдар болса, қазір еңбекке қабілетті жастағылар да өлім мен өмір арасында арпалысуда. Ауру санының артуына байланысты құзырлы мекеме төсек орындарына ревизия жасады. Орын жеткілікті. Науқастардың тамақпен, дәрі-дәрмекпен қамтылуында кедергілер кездеспеген. Күнделікті статистикадан байқап отырғандай, реанимация бөліміндегі науқастар саны 4-6 арасында күнделікті толығып отыр. Өткен тәулікте 2 науқастың жағдайы жақсаруға байланысты бөлімшеге ауысқанымен, қайтадан орнына 3 науқас қосылып, өткен тәулікте 5 науқас реанимацияда болса, бүгінгі күні 6 науқас реанимация бөлімінде ем алуда. Екінші жағынан, осы реанимация бөліміндегі ауыр жағдайдағы науқастардың барлығының 100% қосымша соматикалық аурулары бар. Олар қан қысымының жоғары болуы, жүрек ауруы, қант диабеті болуы, және неврологиялық ауытқуларын болуына байланысты негізгі аурулары бар. Яғни, қазіргі таңда осы диспансерлік есепте созылмалы аурумен тұрған науқастар коронавирус инфекциясын жұқтырған жағдайда олардың ауыр ағымда өтетіндігі, жағдайының күрт нашарлайтындығы қазіргі таңда алға шығып отыр. Қоғамға келген кеселден құтылудың бірден-бір жолы санитарлық талаптарды сақтау, карантин ережелеріне бағыну. Салғырттықтың салдарынан көрінбейтін дерт ағзаға еніп, талайды әуре сарсанға салып жатқаны белгілі. Әсіресе, соңғы 3-4 күндікте ауру саны артып, жағдай күрделіне түскен. Бейқамдықтан бас тарту керек. Ауру белгілері байқалысымен не бойда күдік туындаса, емханаларға қаралған жөн. Шолпан Исабекова, Бөгенбай Абасилов, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қызылорда телеарнасы.